Армысыздар қадірменді көрермен, эфирде еліміздегі төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Алдымен еліміздегі жағдайға тоқталсақ, соңғы мәліметтер бойынша 2791 адамнан коронавирус анықталды. Оның 696-сы жазылып шықты, ал өкінішке қарай 25 адам көз жұмды. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірлер бойынша хабарласыңыздар. Сонымен қатар WhatsApp желісіне SMS жолдасаңыздар да болады. Ал студиямыздың бүгінгі қонағы Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Жанболат Әкебайұлы. Жанболат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Енді сұхбатымызды бірден бүгінгі бір маңызды мәселе мемлекет басшысының мәлімдемесінен бастасақ. Енді көптеген мәселелер қозғалды, соның ішінде төтенше жағдай 11 мамырға дейін созылатын болды. Егер ары қарай індет саябырсайтын болса, төтенше жағдай тоқталуы мүмкін, немесе жаңағы кейбір шарттары жұмсарады дегендей. Сіздің жеке пікіріңіз білсек осыған байланысты. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мына бүгінгі негізіндегі мемлекет басшысының еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемел Тоқаевтың жасап отырған бүгінгі мәлімдемесі өте уақытылы орынды деп есептеймін. Өйткені соңғы кездердегі өздеріңіз бүкіл әлеуметтік желілерден, бұқаралық ақпарат құралдарынан көріп отырғандай, осы коронавирус індетін жұқтырғандардың саны көбеюде. Бәрімізді қуантатын жайт. Сонымен қатар жазылып айығып шыққандардың да санының көбеюі бізді жақсы қуантады. Негізі бүкіл мемлекетте, үкіметте барлық салалардағы атқарушы биліктегі органдарда біздің мынау қоғамдық ұйымдар барлықтары осы бүгінгі таңда орын алған төтенше жағдайлар кезінде салалы кезеңді жақсы бағдарламалармен жұмыс жасалынып жатыр. Енді әрине бүгінгі мәлімдемеде 11 мамырға шейін осы төтенше жағдайлар созылып жатыр. Одан ары қарай жаңағы көп мекемелерге, өндірістік орындарға, құрылыс саласына, барлық жерлерге жаңағы өзінің орнымен кезең-кезеңмен жаңағы жұмысты жалғастыруға мүмкіншілік болады. Еліміздің экономикасын тұрақтандыру мәселесінде де осы мемлекет тарапынан жақсы үлкен бағдарламалар қабылданып жатыр. Біздің облысымызда да осы мәселелер төңірегінде жақсы іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Оның біреуі өздеріңіз білетін кешегі Алматы облысының әкімі Амандық Ғабасұлы Баталовтың бастауымен жасалған мынау жаңағы еңбекпен қамту жол картасы. Сол еңбекпен қамту жол картасы аясында облысымызда 900-ден астам нысанаға 109 миллиард тенге қаражат бөлініп, осы мынау оқу ағарту нысандарына, денсаулық нысандарына, сонымен қатар ауылдағы елді мекендерді абаттандыру мәселелері, инженерлік инфрақұрылым мәселелерін құрылысын жүргізуге сондай қомақты қаражат бөлініп жатыр. Бұл дәл қазіргі төтенше жағдай кезінде? Дәл төтенше жағдай кезінде дорожная карта занятости дейді. Сол бағдарламаға облыста 109 миллиард ақша бөлініп, негізі соның жаңағы мемлекеттік сатып алу жұмыстары қазіргі осы жүргізіліп, кейбір нысандардың нәтижелері шығып, жұмыстар уже басталып жатыр. Оның өзі облысымызда бүгінгі таңда 20 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтуға мүмкіншілік береді. Бұл енді дәл қазіргі төтенше жағдай кезінде үлкен көмек қой. Үлкен көмек. Жалпы Жанболат мырза, енді өзіңіз айттыңыз ғой, көп жағдай жасалып жатыр, иә? Мынау енді төтенше жағдай басталғалы бері мемлекет тарапынан жаңа 42 500 теңге белгілі бір санаттағы адамдарға көмек беріліп жатыр.
Сонымен қатар, 50 мың теңге көмек беріледі екен деген дүниенде ел жұртенді естіп жатыр. Бұл мына жақында құрылған біргеміз қорына тікелей байланысты ғой. Өзіңіз айта кетсеңіз осы қордың жұмысы жайлы. Бұл партияға қандай қатысы бар және қандай мақсатта жұмыс істеп жатқан қор? Әрине, енді бүгінгі жаңағы президенттің мәлімесінде де айтылды ғой. Осы төтінші жағдай мерзімінің ұзартылғаны себепті алдыңғы 42.500 теңгеден мемлекет тарапынан көмек алып отырған өзінің табысын жоғалтқан азаматтар өз жалғасын ары қарай табады деп ол үшін қайтадан жаңағы тіркелу керек. Тіркеліп тапсырма берудің қажеті жоқ. Ол жаңағы міндетті түрде жаңағы бұрынғы сол өзінің көрсетілген бір рет тапсырыс беріп өтініш берген адамдарға сол 42.500 теңге мемлекет тарапынан көмек ары қарай жалғасын табатын болады. Сонымен қатар енді өздеріңіз білесіздер осы 19 наурыз бен бүгінгі 27 наурыз аралығында елбасы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастауымен біз біргеміз акциясы өзінің жолға шыққан болатын. Сол акцияның төңірегінде қазір осы Қазақстан Республикасының 100 мыңнан жоғары тұрғыны бар 23 қалаға 50 мың теңгеден қаржылай көмек көрсетіліп жатыр. Яғни сол қалада тұратын тұрғындарға, иә? Сол қалада, ол енді сол қалада тұратын тұрғындарға оның жаңағы 7 санаттағы мұқтаж азаматтарға атап айтып кетсеңіз. Атап айтқанда олар біздің мына көпбалалы аналарымыз, жетім балалар, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, төменгі деңгейдегі зейнетақы алатын зейнеткерлер, сонымен қатар мүгедек балаларды асырап отырған отбасылар, сонымен қатар жаңағы жағдай тұрмысы төмен мұқтаж отбасыларына осындай 50 мың теңгеден көмек көрсетіліп жатыр. Яғни 100 мыңнан жоғары болса, біздің Талдықорған қаласы да кіреді ғой соған. Енді сол 23 қаланың ішінде біздің Алматы облысына Талдықорған қаласы кірді. Тек қана көп жерде мен бүгін өзім мына Facebook, Instagram әлеуметтік желісінде жаңағы тікелей сұхбат, тікелей осы Жетісу өңірінің халқына сұрақтарына жауап бердім. Сол жерде де айтып кеткен болатынмын. Неге тек қана Талдықорған қаласына деп. Бұның енді негізі қордың өзі қайдан келген? Бұл белгілі бір бюджеттің қаржысы емес. Елбасының бастауымен, сол кісінің жаңағы ұранымен еліміздің саналы азаматтары, біздің үлкен-үлкен кәсіпкерлер, сонымен қатар меценаттар, солардың өздерінің жеке қаржыларынан бөлініп, содан жинақталған қор. Сол қордың енді жеткеніне байланысты ғой бұл жерде. Қалтаңа қарап көсіл дейді ғой қазақ. Сондықтан бұл жерде осындай шешім қабылданған себебі, өйткені бұл қордың жаңағы қамқоршылық кеңесі құрылған. Сол қамқоршылық кеңесінің шешімімен жаңағы 7 санаттағы азаматтар белгіленді, мұқтаж азаматтар. Сонымен қатар жаңағы әрбір облыс орталықтарына қосымша 7 қала 100 мыңнан астам тұрғыны бар. Өйткені қазіргі мына төтенше жағдайлар кезеңінде мына коронавирус індетінің жұғуы осы қалаларда 100 мыңнан асқан үлкен қалаларда өте қауіпі жоғары. Жиі орналасқан қауіпі жоғары болғандықтан осындай шешім қабылданған. Мен бұл шешімді дұрыс деп ойлаймын. Сол себептен осы жаңа біз біргеміз акция құрылғаннан бұл кейін өзіміз біздер мына Алматы облысында біз біргеміз Жетісу қоры құрылды. Сол Жетісу қорына орталық қордан жаңағы бірінші кезеңде қалалық әкімшілікпен сонымен қатар жаңағы әлеуметтік сала мамандарымен
орталығымен 3361 адамға 61 7 санаттағы 3361 адамның тізімі жасалынып, сол біздің бір жер біргеміз жетісу қорына 162 миллион теңге бірінші кезеңде келіп түскен болатын. Сол қаржы бөлінді, иә? Иә, сол қаржы жаңағы енді сол 3360 адамның мына біздің екінші деңгейдегі банктер арқылы, сонымен қатар Қазпошта бар, әр адамның есеп шотына ақша аударылды. Бізде тікелей эфирден біз телефон бар екен. Көрермен хабарласып жатыр, қосып көрейік. Алло. Сәлеметсіз бе? Сұрағыңыз қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз ана Нұр Отанның несі басшысы болған кейін, біз біргеміз дегеннен кейін сізге қоятын сұрағым бар еді менің. Мен Талдықорған мына қаласының тұрғынымын. Мына бірінші топ, екінші топ, үшінші бірінші топқа деген көп балалы ана, содан кейін әгі неге жетіспейтіндерге деп бір 50 мыңды айтып еді. Сол 50 мың түскен жоқ. Мен бірінші топтағы мүгедек едім, қарағым. Фамилиям Сабыржанова Сәулеш. Талдықорғанда тұрам, не шығыс шағын ауданында, Ақтерек 71. Сабыржанова Сәулеш та? Иә, иә. Талдықорған. Талдықорғанның өзінде тұрам. Мүгедекпін бірінші топтағы. Байланыс телефоны бола ма екен? Телефоныңызды айтсаңыз, иә, эфирден кейін хабарласса қазір. Ұялы телефоныңызды айтсаңыз, немесе үй телефоныңызды. Үзіліп кетті ғой, деймін. Түсінікті. Осындай жағдайда. Түсінікті, Сәулеш ханым, бұл жерде егер де сіз бірінші топтағы мүгедек болып Талдықорған қаласының тұрғыны болсаңыз, сіз міндетті түрде тізімге кіру керек едіңіз. Ал енді не себептен сіздің кірмей қалғаныңызды менің өзіммен еле біздің мынау Алматы облыстық Нұр Отан партиясының жаңағы колл-центрінде хабарласып өзім мәліметіңізді берсеңіз, біз сізбен хабарласып бұл мәселені нақты жауап береміз. Колл-центрдің жаңағы нөмірі бар ма? Иә, колл-центрдің нөмірі, сонымен қатар біздің жаңағы мынау қоғамдық қабылдаудың барлық нөмірлері, мына Инстаграм, Фейсбук, бүкіл нелерде менің жеке парақшаларымда бәрі жарияланған. Сол жерде жаңағы тәулік бойы жұмыс істейтін нөмірлер бар, сонымен қатар Талдықорған қалалық филиалының нөмірлері бар. И және кешке сағат 18:00-ге шейін кезекте болатын нөмірлері бар, соларға хабарласып сауалдарыңызды берулеріңізге болады. Түсінікті. Апай, енді біз мына WhatsApp желісінің нөмірінде көріп тұрсыз ғой экраннан, сол нөмірге жаңағы SMS жолдасаңыз да, біз сізге осы хабар біткеннен кейін нақты нөмірлерін береміз, иә, қайда хабарласу керек. Өте дұрыс, иә. Енді тағы да бір телефон бар екен, қосыңыздар. Менің балам бірінші группа инвалид. Соған 50 мың төлене ма? Оны қалай алуға болады? Қай жақта тұрасыз? Талдықорғанда. Оның көмекшісімін ғой мен, индивидуальный помощникпін ол балаға. Маған төлене ма қосымша? Және оны да қалай алуға болады? Аты жөндерін сұрау. Аты жөніңізді айтсаңыз. Багимова Ләззат. Ауырып жатқан бала Багимов Елдос. Багимова Ләззат? Аха. Телефондарын сразу. Телефоныңызды айтасыз ба? Телефоным менікі болатын шығар? Болады, болады. 8778. 8778. 595. 94. 94. 13-38. 13-38. Жаңағы мүгедек баланың аты кім дедіңіз? Багимов тоже? Ердос. Ердос, иә? Ердос, да? Ердос қойдым, иә. Енді осындай жағдайда, яғни отбасында жаңағы мүгедек балалары бар кісілер ала ала ма? Мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар тізімге қосылады. Егер алда жылда жаңағыдай тізімге кірмей қалған жағдай болса, тек қана жаңағы осы Нұр Отан партиясының телефондарын тауып, сонда хабарласу керек. Бұл жерде, яғни бір
электрондық бір база жоқ қой. Немесе бір сайтта бір тізім жарияланып, сол жерден кіріп жаңағы 42500 сияқты тексеруге мүмкіндік бар ма? Жоқ, жоқ. Бұл жерде біз мына ГЦВК арқылы тізімдерді алып отырмыз. Әлеуметтік жаңағы сала басқармаларының осы күнге шейінгі анықталған тізімдерін алып, соны мына қалалық әкімшілік жаңағы толықтырып тізімді. Аха. Бізге жаңағы Нұр Отан партиясына тізімдерін өткізіп отыр. Сіздер бұл жерде енді бұл біргенбізге қоғамдық қор, бұл бөлек қор ғой. Нұр Отан партиясына қандай қатысы бар? Сіздер оның жұмысын реттеп отырсыздар ма? Бұл жерде мысалы енді бүгінгі таңда өздеріңіз білесіздер, біздің елде, біздің жерде Нұр Отан партиясы нақты істердің партиясы болғандықтан өзінің жаңағы адами ресурстары бар, техникалық ресурстары бар, ұйымдастырушы қабілеті бар. Сондай нақты істердің партиясы болғандықтан осы Нұр Отан партиясының басшылықтары өздерінің талабымен, өздерінің жаңағы ұсынысымен осы бүгінгі таңда осы елге, халыққа көмектесу мәселесінде осы функцияларды алып отырмыз. Бұл жерде негізгі жаңағы қаражатты аударатында қаражатты белгілі азаматтардың жаңағы есепшоттарына түсіретінде бұл жаңағы біз біргеміз фондты, оның өзінің атқарушы органы бар. Атқарушы органы бар. Ал Нұр Отан партиясы, мысалы, мен бұл жерде сол жаңағы біз біргеміз жетісу қорының қамқоршылық кеңесінің төрағасымын. Бұл жерде қадағалап отырасыз. Қадағалап отырамыз. Қамқоршылық кеңесіне облысымыздың белгілі азаматтары, біздің жаңағы қоғам қайраткерлері, сонымен қатар осы мына жаңағы басқа да мына жаңағы мемлекеттік емес ұйымдардың мүшелері, блогерлер, заңгерлер, сала органының жаңағы мүшелері, сол жаңағы қамқоршылық кеңесінің мүшелері болып кіріп отыр. Сонымен қатар бұл қорда өзінің жаңағы ревизионный комиссиясы деп тексеру бақылау комиссиясы бар. Яғни ақша нақты мұқтаж адамға жетеді дейсіз. Сол нақты мұқтаж адамдарға, ал дәл қазір мысалы нақты адресатқа жетуін біз қадағалаймыз. Ал мысалы осы қорға ақша аударғысы келген кәсіпкерлер болса, әлі де аудара ала ма? Әрине. Бұл деген енді мен осы сұрақта қазір алдын ала жаңағы берілген сауалдар бізді кішкене бөлді. Болмаса осыған келе тұрады. Енді өздеріңіз білесіздер, сол осы 19 наурыздан бері бүгінгі таңға шейін жаңағы біз біргеміз акциясы тарапынан жаңағы республикалық қордан біргеміз жетісуге түскен жаңағы 162 миллион теңгеден басқа біз екінші кезеңін дайындадық Талдықорған қаласының. Яғни жаңа 3000 адаммен біткен жоба. Иә, екінші кезеңге 6551 адам. Сол 6551 адамға жаңағы осы 365 миллион теңге қаражат бүгінгі таңда біз біргеміз Талдықорған жетісу қорының есепшотына келіп түсті. Енді берілді. Иә, бүгіннен бастап сол жаңағы 6551 адамға қор әрқайсының бекітілген тізіммен есепшоттарына ақшаны аударуды бастайды. Мүмкін жаңағы хабарласқан кісілер сол тізімде. Соның ішінде болуы мүмкін. Иә, соның ішінде болуы мүмкін. Егер де кірмей қалған адамдар болып жатса, әрине қатып қалған дүние жоқ. Бұл жерде енді басқа да көмектесетін шараларымыз бар. Өздеріңіз білесіздер, осы әлеуметтік желілерде, бұқаралық ақпарат құралдарында да біздер өзіміздің ақпаратымызды беріп атырмыз. Осы алдыңғы 19 наурыз бен бүгінгі таңға шейінгі біз біргеміз акция аясында 11522 адамға Нұр Отандықтар көмек жасады. 124 миллион теңгеге. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз мына біздің елді мекендерімізде, ауылдарымызда, басқа мына біздің аудандық филиалдарымыз бар. Сонан кейін біздің мына
облыстың, ауданның, әр саладағы депутаттарымыз бар мәслихаттың. Сонымен қатар жаңағы мекеме басшылары, өзім жаңа жоғарыда айтып кеткендей, қамқоршы азаматтар, меценаттар, елім, жерім деп жанашайтын азаматтардың арқасында осындай жаңағы осынша адамға біз нұротандықтар, біздің мына жас отан жастар қанаты волонтерлардың көмегімен жаңағы мұқтаж елді мекендегі бүгінгі таңдағы мұқтаж деген азаматтардың барлығына азық түлік себеті жеткізілді. Көрерменіміз хабарласып жатыр екен, байланыста қосайық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, қойыңыз сұрағыңызды. Ал менің әкем үшінші топтағы мүгедек еді көзден. Ол кісі мына қосымша тағы да сахар диабеті бар, инсулин алады күніне 5 уақыт. Сол кісі енді екінші топқа барып өте ала ма? Және үкіметтен басқа да көмек бола ма, соны бір білейін дегім. Қай жерден? Қай қалада тұрсыз? Алматы облысы Іле ауданы. Іле ауданы, аты жөніңізді? Қалибеков Тұрғанжан. Телефон бола ма екен? Телефоныңызды айтсаңыз бірден. Алло, тыңдап тұрсыз ба? Иә, тыңдап. Қазір редакторларымыз сізден телефон нөміріңізді жазып алады. Жақсы, сұрақ түсінікті, бірақ сізге қатысы жоқ ау деймін. Жоқ, енді егер де шынымен де мұқтаж адам болса, үшінші топтағы мүгедек болса, Іле ауданында да осындай мына біз біргеміз акция шарасында үлкен-үлкен жұмыстар, көп жұмыстар жасалынып жатыр. Міндетті түрде біз бұны қадағалауға алып, ол азаматымызға көмек көрсетуге тырысамыз. Енді бұл кісінің сұрағы жаңағы үшінші топтан екінші топ енді ол жағында ол түсініктер, ол енді жаңағы әлеуметтік басқарма несіне жүгіну керек. Оның жаңағы өздерінің комиссиялары бар, қарайтын жаңағы врачтар, больницалардың беретін сараптамалары бар. Сол арқылы енді ол өзінің жолымен шешілетін дүние ғой, біздің енді қатысымыз жоқ. Қадірлі көрермен, мынау WhatsApp желісіне көрсетілген нөмір бойынша хабарласпаңыздар, себебі біз дауыстарыңыз естілмейді, сұрақтарыңызды ести алмаймыз. Тек SMS жолдасаңыздар болады, нақты сұрақтарыңыз болса. Хабарласып жатқандар өте көп. Енді жалпы сол қаржыға байланысты. Жалпы осыған дейін 14 миллиард теңгедей жалпы осы қорға ақша түсті деп айтылды. Бұл тек қана осы 14 миллиард емес. Енді біз сол арнай сайттарда осындай мәлімет алдық. Сіз республика бойынша. Республика бойынша айттыңыз. 14 миллиардтай деді енді. Бұл ақша тек қана осы 50 мың теңгеге деңгейіне жұмсала ма, әлде басқа да бағыттарда осы ақша жұмсала ма? Ол енді біз біргеміз Жетісу қорының жаңағы қамқоршылық кеңесінің төрағасы болғандықтан, соның мүшесі болғандықтан біздер мына өзіміздің біз біргеміз Жетісу қорының жаңағы бізге орталықтан келіп осылерге мыңда бір алғыс, біздің елбасымызға осындай қиын қыстау кезде осындай саналы азаматтардың басын біріктіріп осыншама қаражат жинап өңірлерге көмектесіп атқанына. Бірақ та ол жақтың, егер де сіздер мына официальный сайттар деп жатсыз ғой, официальный сайттарды қарайтын болсаңыздар, сонан кейін Нұр Отан партиясының жаңағы ресми сайттарын қарайтын болсаңыздар, соңы біз біргеміз қорының ресми сайттарын қарайтын болсаңыздар, қанша қаражат жиналғанын, қайда жұмсалып жатқанын, қамқоршылық қорының қандай шешім қабылдағанын бәрі сол жерде сайрап тұр, көресіздер. Ол жерде бірақ тізім болмайды, бірақ қанша қаржы, қанша адам бөлім салғаны тізім болмайды. Айтылады, тізім нақты қалаларда ғана ғой. Ал жаңағы мына 50 мың теңгеден басқа азық түлікпен көмек жасалып жатыр, иә? Енді түскен қаржы бұдан кейін де көмек көрсете ала ма? Мысалы, төтенше жағдай 11-нен кейін тоқталуы мүмкін. Әрине, енді мысалы қазір енді мен Жетісу өңірді Алматы облысында қарап қалды деп айтып жатқанымыз, мен жаңа айтып жатырмын ғой, осы уақыттың өзінде біздің мына демеушілерімізбен мына Нұр Отан партиясы ұйымдастыруымен 124 миллион жаңағы теңгеге азық түлік себеті халыққа таратылып берілді деп. Сонымен қатар мына өзіміздің облыстың басшысы Амандыға басшылы Баталыптың бастауымен жаңағы біз біргеміз Жетісу қорына кәдімгідей қомақты қаржы түсіп, сол қаржы қазір енді осы біздің жаңағы нағыз мұқтаж жерлерге жұмсалуын орын тауып жатыр. Өткен жолы өздеріңіз білесіздер, Қарасай ауданында Асыл Арман шағын ауданының 24 мыңдай
azamат жанагы уакча неге карантинге жабылды. Сол жерде 375-78 ба семья жанагы азык түлүксүз камтамасыз этилеме калды. Сол жолу осы бизде коомдук жанагы биз биргемиз жетүү кору чечим кабылдап сол кишилерге жанагы 3 миллион 780 миң теңге көлөмүндө каражат жумсап жанагы азык түлүктөрүн жеткизип бердик. Нур Отан партиясы биз биргемиз аркасында сол акимчиликтин колдоо менен. Сонун катар энди мына өздөрүңүз билесиздер биздерде азыркы таңда мына медицина кызматкерлери менен бирге ички иштер департаментинин биздин мына полицияда иштеп жүргөн азаматтар да солар менен бирге болсо мына бекеттерде туруп жатыр. Сонун катар башка да шаруалар менен күндүз түнү семьяларын көрмөй жумуш жасап жатыр. Бүгүн биздер осы эфирден кийин коомдук жана камкорчулук кеңешинин отурушу болот. Сол жерде жанагы полиция кызматкерлерине 1100 адамга жанагы тестти дейбиз го, бакылап жанагы сатып алууга сурап көтөрүлүп жатыр, сону карайтын болабыз. Мен ойлойм, ол да бир дурус чечим болот, чечимин табат деп ойлоймун. Жамболот мырза, мынау жанагы азык түлүк алысы келетин муктаж жандар болсо, тикелей партияга кабарлашуу керек, көмөк буюрса жасалат. Арине, міндетті түрде. Енді құрметті көрермен, мен бұл жерде бір қосып кішкене жаңа көмек қажет болса, жаңа интернеттен кіріп Нұр Отан партиясының сайтын іздеп, сол жерден телефондарға хабарласу керек. Бұл жерде мен бір қосарым, жаңағы сол өздеріңіз тұрып отырған елді мекен, өздеріңіздің жергілікті жердегі біздің мына Нұр Отан партиясының филиалының жаңағы колл-центрлеріне, сонымен қатар ауылдардағы мына біздің бастауыш партия ұйымдарының жанагы телефондар аркылуу сонун катар әлеуметтік сала облыстык партия Нур Отан жанагы филиалына кабарласып шыны менде ондай муктаж азаматтар болуп жатса өтүнүчтөрүн берип болуп жатса биз міндетті түрде аны шугул арада текшерип сонун менен жанагы көмөк көрсөтөмүз деген ойдамыз. Түшүнүктүү. Жамбол Текебайұлы, енді бүгін студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап беріңізге көп-көп рахмет. Шектеулі уақыт бар бізде, дегенмен көптеген сұрақтарға жауап алдық деп ойлаймыз. Негізінен енді көрермендеріміз жаңағыдай қандай да бір себептермен жаңағыдай тізімде болмай қалса, бірден осы Нұр Отан партиясын тауып хабарласса міндетті түрде көмек берілетіндігін айттыңыз. Көп-көп рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт тәмам. Ауырмаңыздар, амандықта жүздескенше.